Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен осындай бір жасағаннан орталары осындай қуыс болып шығатын бауырсақтардың рецебімен бөлісемін. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап жасап көріңіздер. Қараңыздар, қандай керемет орталары қуыс, өте жұмсақ болып шыққан. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүтімізді, одан кейін жылы суымызды құямыз, одан кейін ашытқымызды, қантымызды салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырамыз барлығын. Одан кейін үстіне тұз саламыз, қаймағымызды саламыз. Ұнымызды алдын ала ситадан өткізіп, өлшеп дайындап алған ұнымызды осылай шетінен араластыра отырып саламыз. Барлық ұнды бірден салмаймыз, өйткені әр ұнның тығыздығы әртүрлі болып келеді. Сондықтан шетінен сала отырып, өлшеп алған ұнымызды саламыз. Барлығын сөйтіп жақсылап араластырып, жұмсақ қамыр елейміз. Енді қолдың көмегімен осылайынан елеп жібереміз барлығын. Егер қолдарыңызға жабысып жатса, мен секілді бір ас қасық майсы құйып жіберіп, осылайынан бір елеп жүрсеңіз, керемет болып шығады. Мен артық өлшенген ұннан артық салмадым. Елеп алған нанымыз міне осындай болып шықты. Енді оны жылы жерге бетіне салафан жауып, одан кейін үстіне орамал жауып, жылы жерге 1 сағатқа қойып қоямыз. Міне 1 сағаттан кейін осындай керемет қамыр болып көтерілу керек. Енді үстелдің үстіне аздап ұн сеуіп жібереміз. Одан кейін қамырымызды салып, одан кейін бір осылай қолдың көмегімен дөңгелектеп жинап жібереміз. Дөңгелек қылып жаю ыңғайлығы үшін. Одан кейін оқтаудың көмегімен ақырындап қамырымызды жаямыз. Достар, менің YouTube арнамда керемет салаттардың, торттардың және басқа да булочкалардың рецептері бар. Соларды қарап көріңіздер. Және алдағы уақытта менің басқа да рецепттерімді жіберіп алмау үшін астыдағы подписаться кнопкасын басып, жандағы қоңырауды басып қойсаңыздар, алдағы уақытта менің рецепттерімді жіберіп алмай үзбей көріп отыратын боласыздар. Енді осылай стаканның немесе дөңгелек форманың көмегімен қамырларымызды кесіп шығамыз. Артық жерлерін жинап аламыз да қайтадан бауырсақ қып жайып аламыз. Кесіп алған бауырсақтарымызды 15-20 минутқа көтерілгенше қоямыз. Одан кейін қызып тұрған майымызға осылай шетінен сала отырып пісіріп аламыз. Екі жағын аударып, сәл ғана қызартасыздар, қатты қызарып кетпесін. Міне бірінші жағы пісті, енді екінші жағын да осылай пісіріп алып, бөлек ыдысқа салып қоямыз. Міне бауырсақтарымыз әдемі болып, керемет болып пісті. Сіздер де жасап көріңіздер, сіздерден де бірден шығады деген ойдамын. Достар, менің YouTube арнама тіркелмесеңіздер, тіркеліп қоңырауды басып қойыңыздар. Алдағы уақытта мен сіздерге бұдан да керемет рецепттермен бөлісіп отырамын.